Көгілдір экранға көз түкен көрермен, қайырлы күн. Әріптесім Жанбота Сәрсенбаева және мен ғалым Кәлмен соңғы ақпараттық топтамамен таныстырамыз. Алматы облысының Ілияс Жансүгіров ауылында екі қабатты көп пәтерлі үй өртенді. От таңертең сағат 8-дің шамасында тұтанған. 32 тұрғын жедел көшірілді. Елді мекеннен 30 шақырым жердегі Сарқанд қаласынан өрт сөндірушілер жедел жеткен. Бұл туралы Төтенше жағдайлар комитеті баспасөз қызметінің басшысы Руслан Иманқұлов хабарлады. Өртті сөндіруге 5 автоцистерна мен 27 маман жұмылдырылып, Талдықорғаннан жедел топта көмекке жеткен. Бұл елді мекен облыс орталығынан 120 шақырым қашықтықта. Үйдің өзі 16 пәтерден тұрады. 1959 жылы салынған. Мәлімет бойынша үйдің шатыры мен екінші қабаттағы 8 пәтер өртенген. Оқиға орнында мамандар әлі жұмыс істеп жатыр. Германияда балалар тағамын улаған адам қолға түсті. Тәртіп сақшылары 53 жастағы күдіктіні бірнеше күн іздестірген. Ол этилен гликоль деген өте улы затты кішкентай балаларға арналған қоспаға араластырған. Сөйтіп екі апта бұрын қаскөй ірі супермаркеттерге электронды хат жолдайды. Онда 10 миллион евро талап еткен. Бұл сома қолына тимесе тағамдарды улайтынын жазған. Уақыт өте онысы бос сөз еместігі белгілі болды. Фридрихсхафен қаласындағы дүкендердің бірінен шынымен балалар қоспасының уланған 5 құтысы табылды. Осыған байланысты жедел түрде 200 тәртіп сақшысынан жасақталған арнай топ құрылды. Бақылау камераларына жазылған видеоларды қарап шыққан ізгесушілер күдіктіні ақыры қолға түсірді. Оның суретін орталық телеарнадан көрген көршілері дереу полицейлерге хабар берген. Ол өз кінәсін мойындады. Енді 3 жылдан 15 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Қалалық прокуратура күдіктіні тұтқындауға ордер берді. Іс аудандық сотта қаралып жатыр. Оған ірі көлемде ақша бопсалады деген айып тағылды. Егер де тергеу барысында оның өлтіруге бел буғандығы анықталса, адам өлтіруге оқталды деген айыппен сот алдында жауап береді. Әлем назары Каталонияға ауды. Бұл автономиялық аймақ бүгін өз тәуелсіздігі жөнінде референдум өткізбек. Ресми Мадрид бұл шараны заңсыз деп жарияласа да, жергілікті билік плебисцитті жүзеге асырмақ. Ал Испанияның тәртіп сақшылары сайлау өткізілетін ғимараттарды жауып жатыр. Рейтер ақпарат агенттігінің дерегі бойынша 1300 мектеп жабылған. Сонымен қатар билік сайлау бюллетендерін алып тастап, дауыс беруге үндейтін сайттарды бұғаттады. Осы референдумға байланысты испан халқының пікірі екіұдай. Елдің бірқатар қаласында Барселонаның тәуелсіздігін қолдаушылармен қатар қарсы болғандар да ереуілге шықты. Айта кетейік, Каталония Испанияның басқа өңірлеріне қарағанда экономикасы әлдеқайда алға басқан аймақ. 7 миллиондай тұрғыны бар. Олардың бәрі ана тілінде сөйлейді. Каталондықтардың өз тәуелсіздігін алуға деген ұмтылысы 2012 жылғы экономикалық дағдарыстан кейін күшейе түсті. Сирияның Алеппо қаласында әлемдегі ең үлкен жабық базар Әл-Мадина қайта ашылды. Әзірге тек 20 дүңгіршек жұмысын бастаған. Алайда базар иелерінің айтуынша нысанды бұрынғы қалпына келтіру жұмыстары 10 шақты жылға созылмақ. 1987 жылы Әл-Мадина мен Алеппаның ескі бөлігі ЮНЕСКО-ның дүниежүзілік мәдени мұралар тізіміне енген болатын. Осы базардың құрамында 14-ші ғасырдан бері сақталған бірнеше шағын базар бар. Естеріңізге сала кетейік, осыдан 5 жыл бұрын ланкестер Алеппаны басып алып, Әл-Мадинадағы бірнеше дүкенді талқандады. Ал Сирияның экономикалық астанасын ланкестерден азат ету операциясы былтыр жазда басталды. 1990 айында үкімет әскері Алеппаны өз бақылауына қайтарды. Ақтөбе батыс аймақтағы медицина орталығына айналады. Бір жыл бұрын құрылған кластер Атырау, Маңғыстау және Батыс Қазақстан облыстарының тұрғындарына сапалы медициналық көмек көрсетіп жатыр. Кластер аясында сырттан еміздеп келетін сырқаттарды әуежай мен теміржол вокзалдарынан арнайы көлікпен күтіп алып, туыстарын қонақ үйлерге орналастыру қызметін іске қосу жоспарда бар. Одан бөлек Ақтөбеде санитарлық авиация қызметінің дербес орталығы ашылса, көрші облыстардан ауыр науқастарды жедел түрде тасымалдауға мүмкіндік туады. Бұл туралы Туған жер республикалық форум аясында өткен халықаралық ғылыми конференцияда айтылды. АқШ, Оңтүстік Корея мен Израильден келген дәрігерлер өз тәжірибелерімен бөлісті. Ақтөбедегі медициналық кластер құрамына кіретін ірі ауруханаларда бір мезетте 520 сырқат ем қабылдай алады. Ондағы 200 орын балаларға арналған. Сонымен қатар кластер жанында позитрондық эмиссиялық томография кешені салынып жатыр. Ақтөбе облысы денсаулық сақтау саласында қолға алынған барлық реформаларды іске асыру жағынан алда келеді.
ішкі медициналық туризммен мемлекеттік жекеменшік серіктестік қарқынды дамып жатыр. Егер қазір елімізде мемлекеттік жекеменшік серіктестік бойынша 14 келісім жасалса, оның үшеуі Ақтөбеде іске асуда. Өскеменде Қазақстан Республикасының тұңғыш президент қорының күндері өтіп жатыр. Қор аймақтардағы дарынды жастарды қолдауға бағытталған бірқатар жобаны сәтті жүзеге асырып келеді. Бір ғана Шығыс Қазақстаннан осы шаралардың нәтижесінде 24 ғалым грант егер атанған. Енді өңірде сандық Қазақстан жобасын дамыту қолға алынбақ. Аймаққа арнайы келген қор қызметкерлері Үржар аудандық балаларға арналған әлеуметтік көмек көрсету орталығына интерактивті жабдық сатып алу үшін 3,5 миллион теңгенің сертификатын табыстады. Бізде пандустар жасалған осы мүмкіндігі шектеулі балалардың әл-ауқатын жақсарту үшін, толық реабилитация өту үшін өте көп медициналық аппараттарымыз бар. Мына беріліп тұрған сертификат та осы балалардың арғарай дамуына үлкен үлес қосады деп ойлаймын. Арал теңіз аймағында нәтижелі жұмыспен қамту және бұқаралық кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы қарқынды іске асырылып келеді. Жеделдетілген кәсіптік білім беру орталықтарында мыңнан аса адам оқыған. Кәсіпкерлікпен айналысатын қызылордалықтардың қатары артып отыр. Бағдарлама басталғалы облыстың 152 тұрғыны өз ісін бастады. Жобалардың басым бөлігі мал шаруашылығы саласында жүзеге асқан. Сапура Дабылатова таңғы 5-тен тұрып тіршілікке араласады. Сиыр сауып, сүт тартып, малға шөп салып, қораны тазалау көп балалы ананың күнделікті жұмысы. Бұндай тәртіпке Ақсуат ауылының тұрғыны әбден үйренген. Өйткені 6 жыл бойы жұмыссыз отырған ана өз фермасын ашып, кәсібін дөңгелетіп отыр. 4 миллион ақша алдым мен. Соны енді 20 баспен бастап жатырмын. Соны көбейтіп 100 басқа дейін жеткізсем деймін. Келешекте отбасылық бизнес есебінде ашқым келіп тұр. Қазір бір орын жұмысшы қабылдап отырмыз. Бір айдың ішінде табыс жақсы. 4 мал, 5 малға дейін сойып етін өткізуге болады. Табыс көзін тауып, кешегіне өткізіп, уже қайтан орнына мал алып, табысымызды өзімізше қуанып жатырмыз табыс тапқанымызға. Қазір бүкіл отбасы шаруа қожалығында жұмыс істейді. Сапура Давлатова болашақта мал басын көбейтіп, сүт өнімдерін шығаруды жоспарлап отыр. Қазір кәсіп ашып, оны кеңейтуге барлық мүмкіндік жасалған дейді мамандар. Алдағы уақытта да осы бағдарлама қатысушы ретінде сұраныстар көп түсіп жатыр азаматтар тарапынан. Несие алатын азаматтар, немесе жаңағы осы белсенді шараларға қатысуға, немесе осы басқа мамандық игеруге қайта даярлау курстарын өтуге азаматтардың өтініші келіп түсуде, біз осы азаматтардың алдағы уақытта да тиісті жұмыстарымыз атқарамыз. Облыс бойынша 152 адам бағдарламаға қатысып өз кәсібін ашқан. Бағдарлама аясында 1379 адам қысқа мерзімді кәсіптік оқумен қамтылады. Сонда яқы 1515 жұмысшы маманды колледждер дайындайды. Жандош Мамбек, Райхан Тәжібаева, Әлхайдар Тұрлыханов, Қызылорда, Хабар 24. Тбилисиде Экспо 2017 көрмесінен қайтқан грузиялық делегация алған әсерлермен бөлісті. Энергетика министрлігінің өкілдері халықаралық дәрежеде өз мүмкіндіктерін көрсете алған қазақстандықтарға тағы да алғысын айтты. Сюжетті көрейік. Экспо 2017 халықаралық көрмесінде Грузия өзінің энергетикалық және туристік қабілетімен қоса елдің тарихы мен мәдениетін де көрсетті. Мәселен, ашылу салтанатында Астанаға алғашқы ресми сапарымен Грузия президенті Георги Мальгашвили келді. Елдің ұлттық күнінде Нани Брегвадзе, Тамара Гвертидели және Рустави ансамблі өнер көрсеткен. Жалпы грузиялық делегацияның саны 150 адамды құраған. Ал көрмедегі Грузияның павильонына келушілердің саны 700 мыңға жетіпті. Біз Экспо 2017 көрмесіне қатысу арқылы стратегиялық серіктесіміз Қазақстанмен қарым-қатынас қаншалықты маңызды екенін тағы да бір рет таныттық. Грузия кешенінде баламалы энергия көздерін барынша көрсеттік. Сондай-ақ мәдениет пен салт-дәстүрімізді ұсындық. Бұл шараға қатысқанымызды жоғары бағалап, Қазақстанға осындай мүмкіндік берген үшін алғысымызды білдіреміз. Елде өндірілетін энергияның 80% жаңғыртылатын көздерге келіп түседі. Грузияның көрмеге қатысуының басты себебі де осы. Энергияның транзиттік әлеуетінің маңыздылығын көрсету. Біз шығыс пен батыстың, солтүстік пен оңтүстіктің арасында көпірміз, деген еді өз сөзінде энергетика министрі Илья Элашвили. Біз Грузияның әлемдік аренада транзиттік мемлекет екенін тағы да бір көрсеттік. Еліміздің су,
күн және жел энергиясы сынды баламалы көздердің әлеуетін таныттық. Енді осы салада елімізге көптеген инвесторлар тартылып, үлкен мүмкіндіктер ашылатынына сенімдімін. Елдің экспоға қатысу себептерінің бірі бұл Грузия мен Қазақстан арасындағы тығыз жемісті қарым-қатынас. Грузия делегациясы өкілдерінің пікірінше, Қазақстанның баламалы энергия көздерін дамыту жөніндегі саясаты әлемнің алға жылжуына жақсы үлгі болары анық. Жансұлу Дүйсенәлі, Анастасия Ди, Хабар 24, Грузия. Заманауи қоғамды жаңартып, қайта жандандыру үшін алдымен қоғамның санасын модернизациялау керек. Украинадағы мемлекеттік басқару ғылымдарының докторы Александр Пухкал осылай дейді. Оның айтуынша, Қазақстанның осы дөрістегі тәжірибесі елдің одан әрі табысты, әрі серпінді дамуына жол ашады. Я очень большой приверженец. Менің жаңғырту мен жаңартуды қолдайтындар қатарындамын. Маған үшінші модернизацияның үш компоненті – саяси сфераны, саяси жүйені, экономикалық жүйені жаңарту. Оның ішінде қоғамның, жас ұрпақтың санасын модернизациялау қатты әсер қалдырды. Бұл болашақта сәттілікке әкелетіні сөзсіз. Қазақстан үшін бұл соңғы 25 жылда жеткен жетістікті жалғастырып, жетілдіретін жоба деп есептеймін. Маңғыстау облысының мемлекеттік қызметкерлері қарияларға тұрақты түрде қамқорлық танытып, қолдау көрсетіп келеді. Халықаралық қарттар күніне орай аймақта үлкенге құрмет ортақ міндет акциясы өтіп жатыр. Тәрбиелік мәні зор шара рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жүзеге асқан. Мемлекеттік органдардың басшылары Ақтаудағы қарттар үйіне келіп, тағдырдың жазуымен жалғыз қалған ата-әжелерге қуаныш сыйлады. Арнайы сыйлықтарын табыстап, мерекелік дастарханға шақырды. Қариялар мемлекеттік қызметкерлермен бірге ән шырқап, би билеп, көкейдегі шерін тарқатты. Бұл шара енді игі дәстүрге айналмақ. Бастаманы аймақтағы мәслихат депутаттары, қоғамдық ұйымдар мен кәсіпкерлер де қолдап отыр. Бұл шара аясында бір жолғы ғана емес, яғни әр қарай біздер мемлекеттік органдар бірнеше адамнан бөліп алып, осы мына тағдырдың тәлкегіне ұшырап, қарттар үйінде тұрып жатқан ақсақалдар мен аналарымызға қамқорлық жасауды біз тұрақты түрде ұйымдастырғымыз келеді. Ақмола облысында 11 мұғалімге құны 100 мың теңгелік сертификаттар табысталды. Тәжірибесі мол бұл ұстаздардың шәкірттері түрлі халықаралық олимпиаданың жеңімпаздары. Ұстаздар күні қарсаңында Көкшетауда өткен салтанатты шарада 20-дан астам оқытушы облыс әкімінің алғыс хатымен марапатталса, тағы 4 мұғалім Қазақстан Республикасының білім беру ісінің құрметті қызметкері атағын алып, Ыбырай Алтынсарин төс белгісін кеудесіне тақты. Өңірде қазір 22 мыңнан астам ұстаз бар, ал олардың қатарын одан әрі көбейту үшін биылдан бастап облыстық бюджеттен жыл сайын педагогикалық мамандықтарға 100 грант бөлініп отырады. Целая команда. Менің жеңісім ол біздің ұжымның жеңісі. Біздің колледж техникалық шығармашылық бағытында білім бере бастаған аймақтағы алғашқы оқу орындарының бірі. Біз студенттерге теориялық білім бере отырып, оны міндетті түрде іс тәжірибемен ұштастырамыз. Мәселен, балаларға физика заңдарын көзбен көруге мүмкіндік жасаймыз. Жалпы жоғары білікті және бірінші санаттағы мұғалімдер бізде мұғалімдердің барлық санының 50% құрайды. Бұл енді басқа облыстармен қарағанда жақсы көрсеткіште бойлаймын. Шетелде де арнайы курстарға барып өткен мұғалімдеріміз бар. Оны мысал ретінде Сандықтау ауданы Балқашының орта мектебінің мұғалімін айта кетуге болады. Хабар телеарнасының төл туындысы «Қызықтаймыз» Шымкентте. Қала күніне арналған мерекелік бағдарлама шаһардағы Наурыз алаңында түсірілді. Бұл жолғы «Қызықтаймыз»-тың басты қонағы қала әкімі Ғабидолла Әбдірахымов болды. Шымкенттіктерді мерекемен құттықтаған шаһар басшысы әлі де атқарылар жұмыстардың бар екенін жеткізді. Бұл күні елімізбен қатар ресейлік эстрада жұлдыздары сахнада әннен шашу шашты. Әсіресе жастар M-Band тобының әндерін қосыла шырқады. Бағдарлама ұжымы алдағы уақытта осындай жобамен Қазақстанның барлық қаласын аралауды жоспарлап отыр. Шымкентке келуімізде кездейсоқ емес, дейді жүргізушілер Марат пен Ерке Бұлан. Негізі «Қызықтаймыз» бағдарламасының басты мақсаты таң қалдыру, үнемі жаңашылдықпен таң қалдыру. Біздің ең басты ерекшелігіміз жаңашылдық. Бұл кәдімгідей жай концерт емес, кәдімгі түсірілім, эфирден көрсетілетін «Қызықтаймыз» бағдарламасының бір шығарылымы десек те болады. Бұндай нәрсе менің ойымша ешбір бағдарламада болған жоқ. Жалпы «Қызықтаймыз» бағдарламасының форматында қала күнінің өтуі бұның өзі бір ерекшелік деп атап өттік те болады.
Ал әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар.